Президент Қасым Жомарт Тоқаев шағын және орта бизнесті қолдауды күшейтуді тапсырды. Карантиндік шектеу шараларының әсерінен бизнесі тоқтап қалған кәсіпкерлер үшін салық жеңілдіктері аса қажет. Бұл жұмыс орындарымен қалыпты жалақыны сақтауға мүмкіндік береді. 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап экономикалық тұрғыда қиындыққа тап болған шағын және орта бизнес субъектілері еңбекақы қорынан салық және басқа да төлемдер төлемейтін болды. Толығырақ әріптесім баяндап береді. Елімізде қазіргі қалыптасқан жағдайда көптеген кәсіпкер мемлекет тарапынан қолдауға зәру. Пандемия ең алдымен мейрамхана бизнесімен айналысатындар үшін ауыр тиді. Осылайша 15 жыл бойы ісін дөңгелентіп келген Оралдағы белгілі демалыс орындарының бірінің ісі тұралап қалды. Мұндай қиын кезеңде мемлекет тарапынан жасалып отырған жеңілдікті дер шағында қабылданған шара дейді мекеменің әкімгері. Аталған қолдаудың арқасында жұмыс орындарын сақтап қалу мүмкіндігін қарастыруға болады. Мейрамханамызда 30 шақты қызметкер жұмыс істейді. Карантин кезінде келушілер болмағаны біздің жұмысымызға қатты әсер етті. Тек қана жеткізу қызметін көрсетумен айналыстық. Кіріс көзі азайғанмен қызметкерлерді жұмыстан шығарған жоқпыз. Өйткені мемлекет тарапынан біраз жеңілдік жасалды. Сол арқылы үнемделген қаражатты жалақыға тауар алуға жұмсап келеміз. Еңбекақы қорына аударымдардан және бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына төлемдерден автокөліктің бөлшек саудасы, қонақ үй және мейрамхана бизнесі, фитнес орталықтар, жеке білім беру және компьютерлық бағдарламалау орталықтары және басқалары босатылады. Жалпы саны 29 бағыт. Белгіленген түзету коэффициенті мен еңбекақы төлеу қорынан ұсталатын әлеуметтік төлемдер 2021 жылдың 1 қаңтарына дейін күшінде болады. Салықтарын төлеуден жеңілдік беріліп отыр. Енді соның ішінде мына жалақыдан есептелетін салық түрлері бар, әлеуметтік аударымдары бар. Барлығы ма біздің еліміздің салық төлеушілері 1 қазанға дейін нөлдік коэффициентпен есептеп, яғни салықтан босатылып келген болса, сол науқан деген жыл аяғына дейін жалғасын табады, яғни ұзартылды. Атап өтерлігі салықтық реттеу шаралары 37 мыңға жуық батыс қазақстандық кәсіпкерге қолдау болады деп күтілуде. Аяужан Кереева, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық арнасы.